Өңірдің алғашқы 3 айдағы әлеуметтік-экономикалық даму қорытындылары облыстық әкімдік қабырғасында қаралды. Кеңеске аймақ басшысы Айдарбек Сапаров төрағалық етті. Өткен аптада мемлекет басшысы елдің әлеуметтік-экономикалық дамуының мәселесі жөнінде кеңейтілген кеңес өткізді. Президент жұмыстың негізгі бағыттарын айқындап берді. Басымдықта экономика мен халық табысының нақты өсімі, инвестиция тарту, инфрақұрылымдық дамыту, азық-түлік және энергетика қауіпсіздігі. Біз күрделі геосаяси жағдайда өмір сүріп жұмыс істеп жатырмыз. Халық жұмыстың нәтижесін қағаз жүзінде емес, іс жүзінде күтуде. Жақсы жаққа қарай өзгеріс болып жатқанын әрқайсысы сезіну керек. Сондықтан жұмысты жандандыру бізге қажет. Салаларға жеке-жеке тоқталайық. Қаңтар-наурыз аралығында өңірде ауыл шаруашылығы өнімінің жалпы шығарылымы 48 миллиард теңгені құраған. Өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда облыста ет және сүт өндірісі 7,2 және 7,7% артыпты. Ал өнеркәсіп секторында 138 миллиард теңгеден астам сомаға өнім өндірілген. Инвестицияға да көңіл толады. Жыл басынан бері 64 миллиард теңгеге жуық қаржы тартылған. В целом, по итогам первого квартала видим положительную динамику основных показателей. Бірінші 90-ның қорытындысына көз жүгіртсек, облыстың әлеуметтік-экономикалық дамуының негізгі көрсеткіштерінде оң динамиканы көреміз. Бірақ өңірде тұрғын үйді пайдалануға беру қарқыны төмен. Аймақта құрылыс маусымы енді ғана басталып қарқын алуда. Алдағы 3-90-да жұмыс істеу керек. Экономиканы одан әрі дамыту үшін бізде қандай резервтер бар? Мінберден сөз алған экономика басқармасының басшысы Қуанышбек Қалижановтың айтуынша, өңірдің әрбір ауданында және Петропавлда экономиканы дамыту үшін зор мүмкіндіктер бар. Мы видим большие резервы в отрасли сельском хозяйстве. Біз ауыл шаруашылығында зор мүмкіндіктерді көріп отырмыз. Өңірімізде жайылымды қой шаруашылығын мықтап қолға алуға болады. Бұл Шопан ата төлінің санын ұлғайтуға мүмкіндік береді. Көкөніс өсіру мен балық шаруашылығына да назар аударған жөн. Бүгінгі таңда аймақтағы 500 көлдің тек 172-сі немесе 34% ғана жалға берілген. Сонымен қатар, өңдеу өнеркәсібінде де мүмкіндіктер бар. Атап айтқанда, тамақ өнеркәсібінде. Нақтырақ баяндайық. Тамақ өнеркәсібінде жұмыртқа, нан, нан тоқаш, сүт, сондай-ақ сүт пен шұжық өнімдерін өндіруге мүмкіндіктер зор. Сельском хозяйстве только 60% организованный хозяйств не занимается животным. Ауыл шаруашылығында агроқұрылымдардың 60% мал ұстамайды. Бұл қосымша жұмыс орындары әрі зор мүмкіндік екенін ескеру қажет. Көлдерге келсек, жалғалушылар балық өсірумен айналыспайды. Ал орман пайдаланушылар ағаш екпейді. Біз суармалы егіншілікті неге мықтап қолға алмаймыз? Сіз басқарма басшысы ретінде аудан әкімдерімен осының бәрін пысықтау керек едіңіз. Сондықтан осы мәселе бойынша Марат Иманбайұлының төрағалығымен кеңес өткізуді тапсырам. Экономиканы алға жылжытудың барлық мүмкіндіктерін білесіздер. Ол бағдарламаларды іске асыру үшін жеткілікті. Алға қойған міндеттерді іске асыру үшін қаржы да жеткілікті. Бастысы бөлінген ақшаны игеру қажет. Большое финансирование мы во время сессии маслихата мы выделили. Мәслихат сессиясы барысында барлық аудан мен Петропавл қаласына қомақты қаржы бөлдік. Енді мамыр немесе маусым айында нақтылау болады. Соған дайын болуымыз керек. Облыс әкімінің орынбасарларына, қала әкіміне, аудан және басқарма басшыларына мәселені ұдайы бақылауда ұстауды және жыл қорытындысы бойынша 99% игеруді қамтамасыз етуді тапсырам. Бұл бағытта жұмысты жеделдету керек. Өңірдің әлеуметтік-экономикалық даму қорытындылары енді шілде айында қаралады. Онда кеңес қатысушылары жарты жыл ішінде атқарылған жұмысты пысықтамақ. Байболат Бектемірұлы, Дарья Пшимынцева, Вадим Мударисов, МТРК.